Бүгін облыс әкімі Нұрдәулет Қиылбай құрылысшылар күніне орай ұйымдастырылған салтанатты шараға қатысып, өңірдің құрылыс саласының дамуына үлес қосып жүрген құрылысшыларды марапаттады. Салтанатты шараны облыс құрылысының негізін қалаушылардың бірі ардагер құрылысшы Гилас Сатвалдиев ашып беріп, құрылысшыларды төл мерекелерімен құттықтады. Аймақ басшысы Нұрдәулет Қиылбай өз сөзінде құрылысшыларды өңірдің экономикасына қосқан зор үлесін жоғары бағалап, еңбектерін ерекше атап өтті. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сіздің саланы, құрылыс саласын еңбегін бағалаған деп есептейміз. Бүгін марапат алатын азаматтар ол қатардағы қарапайым жұмысшылар мен және орынбасарларың сіздердің. Мереке құтты болсын. Еңбектеріңіз үшін рахмет. Салтанатты шара барысында аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан сала қызметкерлері Қазақстан Республикасы Көлік министрлігінің, Қазақстан Республикасы Өнеркәсіп және Құрылыс министрлігінің, Маңғыстау облысы әкімінің алғыс хатына және басқа да мемлекеттік марапаттарға ие болды. Сонымен қатар Атырау облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары Ержан Қайноллаев шараға арнайы келіп, Атырау облысында су тасқыны кезінде көмек қолын созған бірқатар құрылыс компанияларына Атырау облысы әкімінің алғыс хатын табыстады.